міндетті ауданымыз ол мына 19 аудан. Қышты жақ, өткен себебі бұл жақта тал жоқ, жалаңаш, қаланың орталығына қарағанда ескі орталық қараған, сондықтан да қазір негізгі күшті бұл жаққа салып жатырмыз. Әсіресе бұл Жәнібек Керей ескерткішінің маңайы, Қазыбек Бей көшесі, Ілияс Есенберлин даңғылы, Әл-Фараби даңғылы, осы аумақтарды біз көгалдандыруымыз керек. Өздеріңіз көрдіңіздер, әр қалдың түбінде мынандай тамсатып суғар әдісін қоямыз. Өйткені себебі Өскеменде қанша қара топырақ дегенменде бәрібір мына жақ тастақ жер. Тастақ жерде талды өсіру қиын. Қазір біз осында қайың, үйеңкі, басқа да сорттағы ағаштардың бәрін отырғызып, осы бір екі аптаның көлемінде біздің жоспарымыз бойынша 380 ағаш отырғызамыз.